елімізде автокөлікті сақтандырудың тарифі өзгереді қазір бағаны белгілеу жұмыстары жүруде бұл туралы қазақстан қаржыгерлер қауымдастығының басқарушы директоры ерлан бурабаев мәлімдет. оның айтуынша көлікті сақтандыру ақысы 20 жылдан бері өзгермеген ал бұл уақыт аралығында автобөлшектер мен сервис қызметінің құны біршама өскен дейді автокөлікке төленетін мақы жылдан жылға өсіп келеді мәселен 5-10 жыл бұрын компанияның өтемақысы орта сәппен 100-300 мың арасы болса бүгінде өте мақының орта шағыны 500 мың теңгеге жетті сондықтан тиімді жүйе болу үшін әр өңірдің баға ерекшелігіне қарай тариф бектілмек, ал өте шығыны аз аймақтарда тариф керісінше қысқарады сондай ақ жиі ұшырайтын қымбаттату мәселесі көтерілуде